Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Казахбой, және бүгінгі видеода біз, яғни мен складтағы үшінші киіміммен, үшінші киімімді киіп, битва отрядовтан топ 1 алуды тырысатын боламын. Ал үшінші бізде шаш екен. Одан кейін, о, окей, окей, мына киім дұрыс болмайын деп тұр. Міне, үшінші, бір, екі, үш, міне, болды. Набор кимей ақ қояйық енді. Окей, енді біз видеомызға кеттік. В общем, міне, достар, біздің каткамыз басталды. Міне, М500 алдым. Осы жақпен айналып бара берейік. Мен ойымша, қазір қасымдағы адамдар, достарыма қарасам, ала алмайтын сияқтымыз. Білмеймін, енді қазір ойнап көретін боламыз. Адам жоқ қой, артқа қайтып көрейік. Мынау неге қатып тұр? Окей, өзіміз бара береміз. Так, негізі мен М5-пен көп ойнамаймын. Ну, ойнамағанда ойнаймын ғой, көп ойнай алмаймын дегенде, ну, ойнай аламын, қатты емес. Ай, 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 қазір мыналар атып жатыр. Броник киіп алыпты, дұрыс. Негізі мен броня алмадым, потому что ақша жетпей қалды. Ну, М500-ден кейін броня ала алмайсың. Енді қазір анау ар жаққа кетіп қалды, иә да. Да, айналып барайық. Может, осы жақпен біздің артымыздан келемін деген шығар. Біреу жатып қалыпты. Ой, біреу ғана қалған ба? Ты че, е, мыналар бронза болса да, адам қалдырмайды ғой. Килл. Ей, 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 е, мыналардың килл қалдырмайды ғой. Е, екеуі екі екі килл жасапты. Қазір жасаймыз біз де килл. Че, аналар біртүрлі ойнап жатыр. А, досым, а сосын, достар, мына не бар ғой, не бар ғой, не атын ұмытып қалдым да. В общем, анау набор беретін еді ғой, естеріңізде ма? Сол набор бар ғой, мен әйтеуір біріншісін таңдағам. Сол кезде соны қайдан беріп жатыр ма, не, уж бәрі алып алыпты. Бүйтіп қарасам, соны білмей жатырмын. Білсеңіздер, осы комментке жазып кетіңіздерші. А сосын, достар, мен тағы бір видео дайындап қойған болатынмын, только М500-бен. О, басына, басына кетті. Только М500-бен ғана топ 1 деген сол видеода шығады. Енді сол видеоның астына комментке келесі оружиені жазып кетіңіздер. Ана басына берілмей қойды ғой айналып айналып. Сол комментке жазып кетіңіздер, сол оружиемен мен топ 1 алуды тырысатын боламын. Ал қазір біз келе ары қарай кеттік. Қыстырысқан ба? Жоқ, мә, басына кетті тағы да. Окей, кеттік біз. Анау үшінші раундта, үш. Давай, М94-ті алайық. И броня, и стена. Екі стенаға жетпейді. Окей, аналар кішкене біртүрлі ойнап жатыр, неге екенін білмедім. Екі ақ килл жасаппын. Ну, нормально. Аналарда үш үш килл екеуінде. Қазір озуға тырысатын боламыз. Озатын боламыз дегенде, аналар ар жақпен кеткен ау деймін да. Жоқ қой ана жақта, иә, жоқ қой. А, ана шетте екен. Е, мыналар немене? Бір, а, бір талға. Мыналар мені көрмей тұр, көрмей тұр, көрмей тұр. Е, балалар, қоя салайықшы сонда. Көрмей. Е, көрсеңдерші мені, е, көрсеңдерші деймін. Е, е, бәсе, мә, болды, все, жатқыздық екеуін. Көрмейді ғой мыналарын, қарап тұр ғой. Ой, тағы біреу, тағы біреу. Окей, болды, все. Енді, достар, біз ары қарай кеттік. Төртінші раунд. Енді стена аламын, конечно, енді керек болады ғой. Стенка и граната. Граната алдым. Тоқтаймыз. Окей, кеттік. Мынау болшы, қызыл зона. Босайшы, босайшы, босайшы. Ол болды, все. Давай, давай. Аналар ар жақпен кетті, да? Да, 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 ар жақпен кетті. Әне, әне кетті ғой. Все, болды. Бара береміз енді асықпай. Ой, тупить етпей, тупить етпей. Айбай. Шатасып кеттім, все. Ой. Ё, ё, тупить еттім ғой. Шатасып кеттім просто. Қолдарыммен, қолдарым бір жеріне қойып жіберіп. Енді алар топ бір ала ала ма екен? Көрейік. Мынау қазір көздеп тұр ғой. Это жүрші. Е? Менде қанша килл? Е, анада, анада, анада қазір. Ана килл жасап қойса, анау бітті. Ой, уже 5 болды. Анау жасамасын килл, менде болсын 6 килл. Е, атпашы анау, анау хард деген жатып қапты ғой. Е, болды онда. Все. Ұттық. Но мен тупить еттім. А, жоқ, ода 6 килл, оказывается. А, но менің уроным көп. В общем, достар, сіздермен болған мен, Қазақ Бойс. Арнаға жазылыңыздар, лайк бас, комментарий қалдыр. Келесі видеода жүздескенше. Сау.